Қолайсыз ауа райының салдарынан күні кеше жол көлік оқиғалары жиі тіркелді. Қонаев даңғылының бойында тайғақ жолда тоқтай алмай көліктер қоршауды соғып жатты. Ал кейбірі алдында тұрған көліктерді соғып тоқтауға мәжбүр болды. Қонаев даңғылының бойында жеті автокөлік соқтығыста Рысқұлов көшесіне жетпей тағы екі автокөлік апатқа ұшырады. Бұл жерде ВАЗ автокөлігі мен Мерседес көлігі соқтығысқан. Екі жүргізуші де жарақат алған. Главный балдар аман. Ана машинаңды да аман, анау да аман. Бұлар адам аман бір темір пісет. Просто ана келіп қан машина жер су ғой, тайып кеп айналып. Бір балам мына жақтан келіп отырған, баланың алдынан шығып қалғанда, арты айналып кеткенде мынау келе жатқан нәрсе артынан ұрып. Евразия базарының маңында тағы 5 автокөлік соқтығысқан жөнінде хабар түседі. Екі көліктің егесі арзымайтын шығын көлемін ескеріп, жол апатына шығу тобын күтпей кетіп қалған. Машиндер авария болып тұрған. Мен соларға жайлап тоқтап келсем, артынан мына бала кеп соқты. Жолға құм төселмегеннің салдарынан қала көшелерінде осындай жаппай жол көлік оқиғалары жиі орын алды. Жарамсыз көліктерді инспекторлар ақылы тұраққа эвакуатордың көмегімен алып кетті. Қазір орын алған оқиғалардың мән-жайы анықталуда. Кәмелетке толмағандар бойынша түнгі мезгілді рейд жұмыстары жиі жүргізілуде. Нәтижесінде Әл-Фараби ауданы бойынша жасөспірімдер арасындағы қылмыс саны айтарлықтай төмендеген. Яғни 2015 жылдың қорытындысымен жасөспірімдер арасындағы қылмыстарымыз 37,5%-ға төмендеген. Сол себептен бұндай жұмыстар өз жалғасын табады. Түнгі уақытта анықталған жастар бекетке жеткізіледі, жеке бастар анықталады. Егер олар ешқандай есепте немесе іздеуде болмаса, ескертпе жасалып қайтарылады. Ал жасы кәмелетке толмағандар кезіксе, міндетті түрде шара көріледі.